Каспи құбыры консорциумы жұмысын жалғастырады. Ресей соты оны тоқтату туралы шешімін 200 мың рубль айыппұлға алмастырған. Еске салсақ, Приморск аудандық соты КТК қызметіне қатысты экологиялық заң талаптарын бұзды деген шешім қабылдаған болатын. Бірақ консорциум мұнымен келіспей, сотқа шағым түсірді. КТК мұнай құбыры бойынша Новороссийсктегі аудан соты сол КТК-ның жұмысына шектеу қойып, бір айға. 5-ші шілде күні. 6-шы шілде күні біз өзіміздің жағына ресейлік әріптесіміз үкімет төрағасымен байланысып, сол күні біз бұл мәселені шештік. КТК құбырының жұмысы штаттық режимде жүруде, мұнайдың экспортына ешқандай шектеу қойылған жоқ. Қазақстан Республикасының премьер-министрі ұлттық арнаға алғаш рет кең көлемді сұхбат берді. Президенттің лайықты тұрмыс турасындағы тапсырмасы қалай орындалып жатыр? Санкцияның салдарын қалай жойып, инфляциямен қалай күресеміз? Сыртқа кеткен қаржыны қайтару қарқыны қандай? Елдегі көкейтесті мәселелер Әлихан Смайыловпен кеңінен талқыланды. Жаңа Қазақстан бағдарламасында үкімет басы әлеуметтік-экономикалық саладағы атқарылған және қолға алынып жатқан жұмыстар туралы баяндады. Үкімет басшысының сұхбатын ертең сағат 20:30-да ұлттық арна эфирінен көре аласыздар.